Ассаламағалейкум. Бейсенбідегі жаңалықтар лемен таныс болыңыздар, алдымен аңдатпа. Қазақстанда отпен, судан, тоқтан мерт болған кісі өлімі неге көбейіп кетті? Ана жерде қақпамыз ашық тұр, бірақ баласын жасап, мына жерден секірем деген. 14 жастағы мектеп оқушысының мектеп ауласында қазасына кім жауапты? Үкіметте гиф ойнататын блогерлер сияқты болайын деді ме? Қай қаланың әкімдері екпе салғандар арасында пәтер ойнатып жатыр? Негізі талаптары дұрыс қойылды. Ал екпені айналдырып әкеліп міндеттеу азаматтардың конституциялық құқығына қайшы емес пе? Вакцина денсаулығына жақпайтын адамдар өздеріне екпені қажет емес екенін қайтып дәлелдеуі керек. Оның барлығы заң алдында төмен тұрады. Балаңыздың жанында көлікте байқап отырыңыз. Неге? Өзім біледі ғой, өзім боласың. Енді учаскелік полицейлер жүргізушілерге қандай жағдайда 43755 теңге айыппұл салады. Бұдан бөлек кәмелетке толмаған балаларға қай уақыттан бастап көшеге шығуға болмайды. Жыл басынан бері қанша педофил бостандыққа шықты. Сот жүзеге химиялық кастрацияны қолдануға мүмкіндік болмайды. Педофилдердің қайтадан қылмысқа бармайтынына кім кепілдік береді? Ақтауда 14 жастағы оқушы түсініксіз жағдайда қайтыс болды. 7-ші сынып бітірген Рубен Макаров кеше мектеп ауласындағы электр бағанасын байқаусызда ұстап алып, тоғырып жерге құлаған. Жас өспірім жедел жәрдем жеткенсіз сол жерде қаза болды. Ал Ақтау қаласының әкімдігі баланы тоқ соқты деуге әлі ерте деген пікірде. Олар оқушыны қоршаудан секірген кезде басынан жарақат алуы мүмкін деген нұсқаны қарастырып отыр. Қапияда қаза болған Рубеннің өлімі туыстарының қабырғасын қайыстырды. Көршілерінің айтуынша қайғылы оқиға мына мектептің ауласында болған. Куәгерлердің сөзінше ойнап жүрген бала байқаусызда жарық бағанасын қолмен ұстап қалған. Сол кезде тоғырып оқушы жерге құлады дейді. Оқиға орнына шұғыл келген жедел жәрдем дәрігерлері оқушының өмірін сақтап қала алмады. Сұхбат беруден бас тартқан Рубеннің жақындары бұл электр қызметіне жауапты мамандардың қателік екенін айтады. Ана жерде қақпамыз ашық тұр, бірақ баласын жасап, мына жерден секірем дегенде осындай оқиғаға ұшыраған, осындай электро жарықтарды қадағалайтын органдарға осындай тексеріс жұмыстарын өткізіп қараса екен деймін. Мына столбты тастаған, столбтан содан кейін тоғарған, по-моему. Тоғарып сол баспен құлаған-ау деймін соған қарағанда. Сондай жағдайға шеніп тұр, адамның өмірі кетіп тұр ғой. Енді ол болмау керек ондай жағдай. Ал Ақтау қаласының әкімдігінде бұл жағдайда екі түрлі нұсқа болуы мүмкін дейді. Біріншісі бала мектеп шарбағынан секіргенде басымен құлаған, екіншісі тоғырған. Ал дәл оқиға болған аудандағы жарық бағаналарына Ақтау сервис құрылыс компаниясы 9 күн бұрын қызмет көрсетуді бастаған. Әкімдік қазіргі уақытта оқиға орнында Ақтау электр желілері басқармасы жұмыс істеп жатқанын айтып отыр. Тексеріс басталды, қызметтік тексеріс біздің тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінде түгел анықталады жағдай. Егер бұл мәселеге осы қызметкерлердің қатысы болса, сапасы жұмыс болса, әрине заңға сәйкес шаралар алынатын болады. КСК-ларға түгел қазір заявкалар алынады, қала бойынша осындай келеңсіз жағдай болса, уақытылы шарасын алуға. Сонымен қоса әкімдік білім басқармасына мектептердегі бүкіл электр тоғын тексеруге тапсырма беріпті. Ал 42-те 8-ші сыныпқа бару керек болған оқушының мүрдесі қазір мәйітханада. Мамандар медициналық сараптама қорытындысын дайындаған соң өлімнің себебі белгілі болмақ. Махаббат Нұржанқызы, Сәбит Амангелдіұлы, Информбюро, Маңғыстау облысы. Енді бала отырған көлікте шылым шеккен азаматтарға айыппұл салынады. Бүгін Сенат депутаттары дәл осындай шектеу жазылған заңға қол қойды. Ал мұндай айыппұлды бұрынғыдай жол полицейлері емес, учаскелік полиция қызметкерлері сала береді. Бұдан бөлек олар кәмелетке толмағандардың түнгі уақытта ойын-сауық мекемелерінде жүруі мен көлік құралдарының қозғалысына қасақана кедергі жасауында бақылауға алады. Сенаторлар бұл жаңашылдық әсіресе ауылдық жерлерге қатысты дейді. Өткен елді мекендерде заң бұзғандарды орталыққа жеткізудің өзіне біршама уақыт кетеді. Сондықтан айыппұл салу құзыреті берілген учаскелік полиция қолда бар дәлелдермен әкімшілік хаттама толтыра алады. Ал айыппұл көлемі 15 айлық есептік көрсеткіш, яғни заң бұзған адам 43755 теңге төлеуі тиіс. Неге? Өзі біледі ғой, өзім боласың. Бір жерге барып шегу керек қой, сыртқа өзі орны бар ғой, шегетін жер. Дұрыс, конечно, балаға зиян ғой, машинен бір машинеде отырып. Өз машинесінде қалай темек шегеме, не істейме өзі біледі ғой. Қазақстандықтарға жерді жекеменшікке беруге 2026 жылдың 31 желтоқсанына дейін заң жүзінде мораторий жарияланды. Енді ел азаматтарына ауыл шаруашылық жерлер тек 49 жылға жалға беріледі. Ал мораторий жарияланған 5 жыл ішінде ауыл шаруашылық министрі жерді ретке келтіру, оған мониторинг жүргізу бойынша жұмыстарды жүзеге асырамыз деп отыр. Яғни барлық ауыл шаруашылық жерлері бірыңғай жүйеге біріктіріліп, кез келген адам кімнің иелігінде қанша жер бар екенін ашық көре алады. Жерді 49 жылға жалға алған адам оны пайдаланбаса, онда ол жерді үкіметтің қатысуынсыз өзге шаруаға жалға бере алады. Сенаторлар бұл жердің тұрып қалмай, экономикалық айналымға түсуін қамтамасыз етеді деп отыр. Ал бұрын соңды жерге әкімдіктер жауапты болса, бүгін бұл міндет заң жүзінде ауыл шаруашылығы министрлігіне қайтарылды. Енді бірнеше жылдан бер бақылаусыз қалған телімдерді министрлік өзі қадағалап, жинақталған мәліметтерді цифрландырмақшы. Жердің топырақтығын, құнарлығын және геоботаникалық зерттеулер жүргізіп, жердің сапасын түсініп алу керек болды. 57 миллион гектар жерді тексеріп бітірдік. Жердің сапасын білу, жаңағы жердің кейінгі кезде сатуға, кадастрлық бағасын айқындауға бізге мүмкіндік береді. Қазақстанда жұмыс уақытын заңсыз созған жұмыс берушілер жауапкершілікке тартылады. Мұндай өзгерісті бүгін Сенат депутаттары мақұлдады. Егер жұмыс беруші өз қызметкерін келісімшартта көрсетілген кестеден бөлек уақытта жұмыста ұстаса, алдымен ескерту алады. Егер жағдай қайталанса, лауазымдылыққа 40 айлық есептік көрсеткіш 116.680 теңге. Ал шағын бизнес нысандар мен коммерциялық емес ұйымдар 175.020 теңге көлемінде айыппұл төлейді. Орта бизнес субъектілеріне салынатын айыппұл көлемі 80 айлық есептік көрсеткіш, бұл 233.360 теңге дегенді білдіреді. Ірі кәсіпкерлік 370.040 теңге төлеуге міндеттеледі. Құжатта азаматтардың еңбек құқықтарын заңнамалық тұрғыдан қорғау көзделген. Сондай-ақ осы заң азаматтар мен бизнестің мүдделерін қорғау үшін прокуратура және ішкі істер органдары қызметінің тиімділігін арттыруға мүмкіндік береді. Алматыда тағы 11 адамнан коронавирус үнді штамы табылды. Олардың арасында дельта штамын жұқтырған әйелдің 8 жастағы баласы да бар. Қазір Қазақстанда коронавирусқа қарсы вакциналау қарқынды жүргізіліп жатыр. Ал дельта штамы анықталғалы екпе салдыру қажеттігін айтып, дабыл қаққан ғалымдар жетерлік. Яғни олар қауіпті індетті жеңудің жалғыз жолы ұжымдық иммунитет қалыптастыру екенін айтады. Бірақ елімізде бас санитар дәрігердің қаулысына сәйкес екпе егуге болмайтын адамдар да бар. Қазір кез келген азамат коронавирусқа қарсы екпені ерікті түрде тегін ала алады. Ол үшін тек өзіңіз тіркелген емханаға барып, вакцина салдыруға өтініш тастасаңыз болғаны. Ал дәрігерлер денсаулығыңызды толық тексеріп, бәрі дұрыс болса, екпе егуге рұқсат береді. Бірақ вакцина салдыруға болмайтын жағдайлар да бар. Мысалы, 65 жастан жоғары науқастарға белгілі бір қандайда қарсы көрсеткіштер болған жағдайда ғана салуға болмайды. Жедел аурулармен ауру сатысында болған жағдайда науқастың біз айығуын күтеміз, және де айыққаннан кейін барып екпе салу рұқсат етіледі. Екпе жүкті және емізулі баласы бар әйелдерге, коронавируспен ауырып жатқан немесе тығыз қатынаста болып карантинге жатқызылған науқастарға салынбайды. Сонымен қатар созылмалы ауруы асқынған және ауыр аллергиялық көрсетілімі бар азаматтарда уақытша босатылады. Себебі иммунитеті нашар адамның ағзасы вируспен күресуге қауқарсыз болады. Ал егер сізді өзіңіз жұмыс істейтін мекеме басшылығы вакцина салдыруға міндеттеп жатса, дәрігерге жүгінуіңіз қажет. Салуға болмайды десе, дәрігері құжат береді, жаңа анықтама. Қазіргі уақытта бұл кісінің осындай ауруына байланысты ол кісіге вакцина салуға болмайды деп. Сол құжатты міндетті түрде ол азамат өзінің жұмыс берушісіне көрсетеді, және де ол азамат вакцина салуға уақыты шегеріледі. Министрлік өкілдері екпе тек жеке тұлғаның келісімімен ғана жасалады деді. Кәмелет жасына толмаған қазақстандықтар да вакцина салдырудан босатылған. Сондай-ақ коронавируспен ауырғанына 3 ай өтпеген адамдарға да екпе егілмейді. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро. Жамбыл облысы. Карантиндік талаптардың күшейтіліп, оның ішінде кемінде 20 адам қызмет ететін мекемелерге міндетті түрде вакцина салғызу талабы азаматтардың құқығын шектемейді деген сұрақ елді алаңдатып отыр. Заңгер Жасұлан Иса бұл денсаулық кодексінің 77-ші бабына қарсы, яғни азаматтардың құқығы шектеліп отыр десе, Марат Башимов вакцинацияны заң бойынша үкіметтің қаулысымен емес, денсаулық кодексімен реттеу керек деген пікірде. Денсаулық сақтау жүйесі кодексінде қалай жазылған 77-ші бапта? Кез келген медициналық іс-шара, соның ішінде вакцина да кіреді. Мәжбүрлі түрде болмайды. Парламентке ең бірінші осыны ұсыну керек қой. Міне осындай жағдай. Бұйрық, үкім, оның барлығы заң алдында төмен тұрады. Ең бірінші бізде заң. Қауіпсіздік болып кетті ғой, қауіпсіздік мәселелері. Ұлттық қауіпсіздік, адам денсаулықтары қауіпсіздігі, қарапайым азаматтардың бәр жағынан да келіп тұр ғой, сондай нәрселерге. Ол Конституцияда 39-шы бапта тура жазылған. Сол адамның құқықтары шектеледі. Сондай нәрселер, бірақ заңмен деп тұр. Негізі талаптары дұрыс қойылды. Шектеу қойып жатыр бүкіл дүние жүзінде. Нұрсултан және Алматы қалаларында үнді штамын жұқтыру мүмкін деген 32 науқасты дәрігерлер қатаң бақылауға алғанымен, өзге өңірлер коронавирустың мутацияланған бұл түрмен күресуге дәрменсіз сияқты. Өйткені еліміздің басқа облыстарында коронавирустың дельта штамын анықтайтын зертханалар жоқ болып шықты. Қауіптілігі сол, бұл дельта штамын жұқтырған адамда ентікпеден бөлек, құлағы естімей және іштің қатты ауруы секілді симптомдар байқалады. Ал Үндістаннан мутацияланып келген коронавирустың осы түрі әдеттегіден 60% тез тарайды екен. Әйтсе де, ауру ошағы болған Нұрсұлтан мен Алматыдан басқа қалаларда дельта штамын анықтау үшін тексерулер жүргізіліп жатқан жоқ. Сонымен бірге өзге өңірлерде үнді штамын анықтау үшін алынған анализдерді мамандар тек осы екі қаладағы ғылыми орталықтарға жібереді екен. Қазір біздің Қызылорда өңірінде бұл дельта штамды анықтауға ешқандай үлгілер жіберілген жоқ. Дегенмен де қажеттіліктер туындап жатса, Алматы қаласындағы референстік зертханаға қажетті үлгілер жолданатын болады. Елді екпеге тарту үшін үкіметтіңде блогерлер секілді сыйлық таратқаннан басқа амал қалмаған сияқты. Әдетте баспана жетпей жатыр деп шырылдайтын әкімдер ұтысқа пәтер тігіп әлек. Бүгін Нұрсұлтан әкімі Алтай Көлгінов тұрғындардың белсенділігін арттыру үшін қалада 2 бөлмелі пәтер ұтысқа тігілетінін айтты. Әзірге жеңімпазға бұл үйдің қай жерден берілетіні белгісіз. Дәл осында 2 бөлмелі пәтерді Ақтау қаласының әкімдігі де ұтысқа шығарып отыр. Ал алматылықтардың белсенділігін арттыру үшін екпе алғандар арасында біріккен араб әмірліктеріне жолдама ойнатылмақ. Сертификат тұтқан 2 адам шетелде демалуға мүмкіндік алса, ақтөбеліктер автокөлік жеңіп алады. Айта кетейік, тұстарға вакцинаны енді салғызатындар ғана қатыса алады. Ұйымдастырушыларды қомақты сыйлықтар вакцинаға келетіндердің санын арттыратынына сенімді сияқты. Қазір Қазақстан бойынша барлығы 2 920 407 адам екпенің бірінші компонентін алса, 1 793 400 адам екпенің екінші компонентін алған. Ал Қарағанды облысы Сәтбаев қаласындағы көпқабатты тұрғын үйлердің жертөлесі суға толып жатыр. Жиналған судан кәріз құбырларда шіріп кеткен. Бұған тікелей жауапты қаладағы Сәт тазалық компаниясы мәселеге әлі күнге дейін көз жұмып келеді дейді тұрғындар. Көлкіген суға толымына жертөлеге тұрғындар тек резеңке етікпен кіреді. Жаңбыр суы жиналған жер көгеріп, күлімсі иіс шыға бастаған. Сыздан тіпті тамның қабырғалары сөгіліп, сылағы да көтеріле бастапты. Соның салдарынан тұрғындар үйіміз құлайма деп қауіптеніп отыр. 15 жыл тұрам. Өмірі асты тазаланбайды, подвал толған су, құрт құмырсқа бұрын ағып атқан. Мынау жаңбыр жауды ма? Бітті, мұны ерді бәрін затап етеді. Алды, мұны ерді ағамыз әлмейді. Подвал толады. Прокуратурасына бардық, Нұр Отанға да бардым мен. Сол жаңағыдай уәде береді, ана кісілер істейді, қатырат дейді, бірақ қорытынды жоқ. Міне бүгінгі осы күнге дейін ешқандай көмек көріп тұрған жоқмыз. Үйдің жертөлесін тазалап, қабырғадағы ақау шықса қалыпқа келтіру Сәт тазалық компаниясының мойнында. Әр пәтер оларға ай сайын 3000 теңгеге жуық төлем жасайды. Алайда дым тартқан үйдің иелері ол қаржының қайда кетіп жатқанын білмейді ал. Әметті мырза бізге қаржылай қайда кетіп жатыр, біздің осы Сәт тазалыққа төлеген төлем ақыламыздың барлығына есеп беруін сұраймыз. Біздің бүгінгі талабымыз, мәселеміз, біз соншама ақшаны қайда төлеп жатырмыз? Это не первый год эта проблема. Бұл бұрыннан келе жатқан мәселе. Осыдан 4 жыл бұрын ешкімде бұл мәселені шешпеген. Жаңбыр жауса жертөлені үнемі су алып кететіні рас. Енді кезек бойынша жөндеу өткізетін боламыз. Сәттазалық компаниясының өкілі жертөлелерді тамызда жартылай жөндеуден өткізетіндерін айтады. Ал қаланы сумен жабдықтайтын кәсіпорын өкілдері жертөлеге жерасты суы келуі мүмкін дейді. Дина Сапарқызы, Информбюро, Қарағанды облысы. Ал Семейдің кейбір тұрғындары құм аралас су ішіп отыр. Екі аптадан бер лай суды сүзіп алып пайдаланып отырмыз деген көпшілік, бұдан әрі қарай мүлдем шыдай алмаймыз деген пікірде. Айтуларынша таза суды өшіріп, қайтадан қосқаннан кейін құм қиыршық, тас топырақ аралас су аға бастаған. Юностық Шамаудандағы көпқабатты үйлердің жағдайы екі аптадан бері осы краннан аққан құмаралас кірсумен не өзіміз жуына алмаймыз, не кірімізді жуа алмаймыз, дейді Мирамгүл Досманбетова. Стиральный машинамыз сынып жатыр. Унитаздың несі смымны бачогынан екі каседе біз мусор алып шықтық. Батпақ, лай, тас іші. Унитазымызға уже ремонтқа 3 рет шақырдым сантехникті. Келіп тазылап берді. Онан кейін последний раз уже сынды. Лай судың кесірінен шер суымызды дүкеннен сатып алатын болдық деген тұрғындар тіпті кір жуатын құрылғыларының істен шығып қып-қызыл шығынға батып жатқандарын айтады. Қарсы құм араласқан су ағып тұр. Қайта-қайта сантехник шақырамыз, бітел қалады. То туалетіміз бітеледі, то ана посуда жуатын жер бітел қалады. Қайта төлем, ақша төлеп сантехник шақырып отырмыз. Су деген арам әлі күнге дейін тоқтаған жоқ, әлі ағып тұр, құм ағып тұр. Суды да шәлмей магазиннен сатып алып ішіп отырмыз. Ал әкімдіктегілер жағдайға қанықпыз. Ықшамаудандағы тұрғын үйлердің ауыз су құбырлары толықтай тазаланды деп сендірді. Тек құбырларды тазалау жұмыстары жүргізіліп жатқанын айтты. Труба тозған себептерінен біз суды тоқтатуға мәжбүр болдық. Өйткені жарылыстар болды. Су құбырының сол себептен суды қайтан берілген кезде осында бізде құм шықты. Сол құм шығу себебінен ол сол тозған құбырлар. Сол себептен бізге жаңа құбырлар салуға облыстық және республикалық бюджеттен қаражат сұралып отырмыз. Ал бюджеттен қашан қаражат бөлінетінін бас маман білмейді. Динара Ерболқызы, Ғибрат Ерланов, Информбюро, Семей. Алматы облысы Сарқан ауданына қарасты Екаша ауылының халқы су электр станциясының құрылысы кезінде жер асты құбырларын орнатпай балама жолды іздеуді талап етеді. Осыған байланысты облыс басшылары құзырлы органдар тұрғындармен кездесіп, арыз шағымдарын тыңдап қайтты. Енді жұмыс тобы құрылып, жобаны қайтадан зерделеу басталады. Суды тұрбаға салмасыз, соған ғана қарсыз. Сарқан ауданы Екаша ауылының тұрғындары су электр станциясын салу үшін құбырды жер асты арқылы жүргізбеуді сұрайды. Өйткені ауыз сусыз қаламыз ба деп қорқады. Ауыл тұрғындарының осы өтініші бойынша Алматы облыс әкімдігінің өкілдері халықпен жүздесіп талап тілектерін тыңдады. Біздің мердігер компанияға ұсынысымыз мына тұрбадан басқа вариантын жасасын. Біз тек ес салуға қарсы емес. Қуана қолдағанбыз. Бірінші ес салғанда 2015 жылы қуана қолдап, осы ауылдан талай адам барып жұмыс жасап, еңбегі қалып, көп көрім жақсы оқылады. Жиынға мердігер компания басшылары да шақырылды. Оларға жобаны жан-жақты қарау тапсырылды. Сондай-ақ жиын барысында бұл мәселені зерделеуге қоғам белсенділері мен билік өкілдерінен құралған арнайы жұмыс тобы құрылатыны белгілі болды. Халық қауіптеніп отыр, жағы оны біз түсіндіріп айттық. Ар жағында құзырлы мемлекет мекеме органдардың қатысуымен және ауыл тұрғындарымен жұмыс тобы құрылады. Жаңағы бас жобалаушылығаға тапсырма берілді. Осының есебін жүргізіп, жаңағы құзырлы органдар мемлекеттік қорытынды бергеннен кейін қосымша халыққа хабарлап айтамыз. Басқарма басшысының айтуынша жалпы жоба мемлекеттік сараптамадан толықтай өткен. Дей тұрғанмен екашалықтардың өтініші бойынша қайтадан жіті зерттеуден өтеді. Жанат Молдашева, Еламан Райымбеков, Жеңіс Абдрашев, Информбюро, Алматы облысы. Маңғыстау облысы Доңға кен орындағы Тотал компаниясында жұмыс істейтін мұнайшылар басшылардың 5 күн оқшауда жату керек деген талабына қарсы шықты. Себебі оқшаудағы 5 күн жұмысшылардың вақталық демалыс күні ретінде есептеледі екен. Сондықтан мұнайшылар жұмыс алдындағы оқшаулауды және 14 күндік вақталық жұмысты қайтаруды сұрап отыр. Убрать принудительную изоляцию в выходные дни и заезжать на вахту методом прохождения ПЦР. Коллектив согласен с данным требованием? Айтуларынша, былтыр мамыр айынан бері олар 28 күндік жұмысқа 5 күн оқшаулаумен келіскен. ал жаңа қаулы бойынша вақта қызметкерлеріне оқшауда жату көрсетілмесе де компания мәжбүрлеп отыр дейді. Облыстық еңбек инспекциясы болса, Тотул компаниясының қызметкерлерінен ешқандай арыз түспегенін айтады. Сондай-ақ еңбек инспекциясы вақталық әдіспен істелетін жұмыс күні қызметкерлер мен компания арасындағы ортақ шешіммен белгіленуі тиіс деп отыр. Ол бойынша шұғыл түрде компания басшыларымен кездестік. Олардың қызметкерлердің қойып отқан талаптарын зерделеп анықтадық. Бұл мәселе бойынша зерделеу керек, тексеру керек. Сондықтан бұл мәселе бойынша изоляция жөнінде, басқа жөнінде емеске нақты жауап бере алмаймын. Оған арнайы санитарлық эпидемиологиялық департамент араласуы тиіс. Сондықтан қызметкерлерге ол бойынша жөнінде де тоже түсіндірілген болатын. Әр қарай жаңалықтарымызды сөздің шыны керек жобасының жүргізушісі Ирина Советжанқызы жалғастырады. Ирина. Рахмет, Ерғанат. Қайырлы кеш. Бүгінгі сөздің шыны керектен көретіндеріңіз. Биыл бостандыққа шыққан елу педофил қайда жүр? Оларға кастрация жасалған ба? Жоқ дегенде химиялық кастрация жасау керек онда. Ол химиялық кастрация жасасы да шығарсын онда. Сәтбаевтағы 5 жасар қызды зорлаған педофилге сот үкімі шықты. Бұл қалада тағы қандай дерек тіркелді? Өте жауыздық ол, әйел адам ана болып тұрып, сондай балапанға қалай жүрегі барып. Ашынған жастардың ереуіліне ұласқан жағдайға себепші болған педофилге кастрация неге жасалмады? Сот химиялық кастрацияны қолдануға мүмкіндік болмады.